Қарағанды қаласында джиу-джитсудан республикалық турнир өтті. Жеңісті қолдан бермеу үшін кіл мықтылар еліміздің түкпір-түкпірінен белдесуге келсе, бақтарын сынауға таңдаулы спортшылар шет мемлекеттерден де шақыртылған. Толығырақ тілші бейнематериалында. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында джиу-джитсудан жыл сайынғы Қарағанды Open BJJ Championship 2023 турнирі өтті. Аталмыш ірі жарысқа Қазақстан, Ресей, Америка Құрама Штаты, Беларусь, Армения, Әзербайжан, Үндістан, Украина және Түркия елдерінен 65 сан түрлі спорт клубтарының спортшылары қатысты. Спорттық бәсеке 2 күнге созылды. Алдымен 5 пен 16 жас аралығындағы балалар өнер көрсетсе, одан кейін ересектер мен спорт шеберлері өз тәжірибелерімен бөлісті. Байқауға келген көрермендер өз таңданыстарын жасырмады. Жас спортшыларды қолдауға олардың ата-аналары арнайы келді. Бүгін Қарағанды қаласында тәжірибелі Қарағанды Open BJJ Championship ашық турнирі өтіп жатыр. Бұл біздің турнирімізге джиу-джитсудан 10-нан астам мемлекеттер қатысып жатыр және 1000-нан астам спортсмендер қатысып жатыр. Бір жарыста 5 жастан бастап және ветерандарға дейін, ардагерлерге дейін спортсмендер қатысуда. Қарағанды шахары өзінің белсенді спорттық өмірмен айналысатын жас спортшылармен ерекшеленеді. Өңірде жекпе-жек өнерінің көптеген бөлімдері шоғырланған. Жарысқа бразилиялық джиу-джитсу академиясының Марио Брос, Арстан және Зе Радиолла клубтарының спортшылары қатысты. Керемет сезімдемін. Оңай болды ма саған бұл? Жоқ, қиын болды. Неше жылдан бері айналысасың? 3 жыл. Енді болашақта тағы қатысу ойында бар ма осындай нелер? Yeah. Әбіл Мансұр үлкен спортқа бала кезден келгенін айтады. 3 жылғы еңбектің нәтижесінде үлкен жарыстарда туған қаласы мен елінің намысын қорғап жүр. Ол жеңілістерге ренжімейтіндігін айтады. Қайтадан алға ұмтылу керектігін және қандай нәтижеге қол жеткізгісі келетінін өзі анық біледі. Қазақстанның құрама командасы джиу-джитсудан әлемде 200 мемлекеттің ішінде 2-ші орында тұр. Неге? Бұл спорт Қазақстанда өте қатты дамып жатыр. Енді біз бар жатқан жарыстар қазір әлемде негізгі турнирлер өтетін жері ол Абу-Даби қаласы. Біріккен Арабтар әлемі. Ол жақта енді мынандай өте үлкен престижді дәрежеде өтетін жарыс. Жалпы командалық есепте біздің қарағандылықтар жеңіс тұғырынан көрінді. Сондай-ақ Саран қаласының спортшылары өз өнерлерін көрсетіп, Астана командасына есе жіберіп, лайықты 3-ші орынға ие болды. Қазақстанда джиу-джитсу спорты қарқынды дамып келеді. Ол жекпе-жек өнері арасында жетекші орындардың бірін алады. Жас жерлестеріміз әлемдік ареналарда өнер көрсетуде. Айдын Тонтайтегі, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна.